құрамасының бас бапкері Дидье Дешам жас ойыншы Килиан Мбаппені жер көкке сыйғызбай мақтағаны соншалық, оны француз футболының корифейлері саналатын Терри Анри мен Давид Трезегеден де асырып жіберді. Мэтрі басылымының жазуынша 19 жастағы Мбаппе биылғы чемпионатта Франция құрамасының басты ойыншыларының бірі саналды. 1998 жылы Анри мен Трезеге де 19 жаста болатын. Бірақ олар Килиан сынды команданы өргі сүйрей алмады. Өйткені Мбаппе кемеліне келіп қалыптасқан ойыншы. Мұны ол түсінеді және құлақ асады. Оның қателескен жерлерін үнемі айтып отырамын. Бұл елеусіз ғана қателік болса да, ешқашан сөз қайырған емес. Келесі жолы ағаттық жібермеуге тырысады. Дейді Дешам, Ресейдегі әлем чемпионатында ол ел құрамасымен бірге 7 ойынға қатысып 4 гол салды. 4-2 есебімен ойсырата жеңген Хорватияға да 1 голын салды. Турнирдің ең жас ойыншысы ретінде мойындалған Мбаппе клубтық бәсекелерде тұрақты түрде Пари Сен-Жерменнің намысын қорғайды. Өткен маусымда ол париждіктер сапында 44 матч өткізіп 21 гол салды. Лондондық Арсенал құрамындағы түрік нәсілді неміс футболшысы Месут Озил енді ұлттық құрамада ойнамайды деп хабарлайды BBC. Бұған Ресейдегі әлем чемпионатында Германияның сүреңсіз ойынынан кейін иммигрант футболшылардың сынның астында қалуы себеп болыпты. Озил өзінің бұл шешімін Твиттерде жария етті. Желідегі үш жазбасында ол әлемдік бәсекеде Германия құрамасының жеңілісіне өзін кінәлаған неміс баспасөзін сынға алды. 2014 жылы Германия құрамасымен бірге чемпион атанған футболшы жеңіске жетсек неміспіз, жеңілсек иммигрант болып шыға келеміз деп өз өкпесін білдіріпті. Озил әлі күнге дейін өзін немістердің іш тартпайтынына, еңбегін тез ұмытатынына өкпелі. Арада сыйластық болмағандықтан енді халықаралық жарыстарда Германия құрамасында өнер көрсетпейтінімді үлкен қынжылыспен хабарлап отырмын. Неміс командасының жейдесін бұған дейін мақтанышпен киіп келсем, қазір бәрі де өзгерді. Командалы серіктерім мен бапкерлік құрамның және елдегі үлкен жүректі азаматтардың көңілін қимасам да осындай шешімге келіп отырмын. Деп жазады Озил. Футболшының мамыр айында Түркия президенті Реджеп Ердоғанмен бірге түскен суретін көргендер ауыр сөзін аяп қалмай бұдан тіпті саяси астарды іздеді. Озил бұл сынның негізсіз екендігіне тоқталды. Ал Ердоғанмен бірге түскен сурет мемлекет басқарған тұлғаға құрмет екендігін атап өтті. Озилдің командадан кететінін естіген Бавария президенті Ули Хеннес те қарап қалмады. Оның ойынша Озилдің өзгеге өкпелеуі бекершілік. Дұрыс доп тебе алмағандықтан өз орнын баяғыда босатуы керек еді, дейді ол. Ал Лента.ру ресейлік сырғанаушы Евгения Медведеваның Канададағы өмірі туралы жазады. Бапкері Этерик Тутберидзені канадалық Брайан Орсерге ауыстырып үлгерген спортшы алдағы жоспарларының егжей-тегжейін журналистерге баян етіпті. Брайан маған жаңа бір әлемнің есігін ашты. Қалай отыру, қалай қимылдау керектігін өзгеше үйретті. Шынымды айтсам, бұлай жасауға болатыны үш ұйықтасам түсіме кірмеген деді. Дейді Медведева, оның сөзінше алдағы маусым өзгеріске толы болмақ. Өйткені бір орында тұрақтап қалғысы келмеген спортшы өз образын жаңғыртпақ ниетте. Автоспорт әлемінде аңызға айналған Сержио Маркеоне Феррариден кетті. Бұл туралы CNN Money хабарлады. 66 жастағы италиялық иығына операция жасатқаннан кейін есін жимаған. Бұқаралық ақпарат құралдарының жазуынша жағдайы әлі жақсарар емес. Медициналық манипуляциядан кейін Маркеоне мырзаның жағдайы аяқ астынан нашарлап кеткенін үлкен өкінішпен хабарлап отырмыз. Соңғы кездері оның көңіл күйі болмаған еді. Осының салдарынан ол жұмысқа орала алмайды. Fiat Chrysler мен Ferrari директорлар кеңесінің ресми мәлімдемесінде осылай делініпті. Маркеоне осыдан үш апта бұрын швейцариялық Цюрихтегі университеттік госпитальда оң жақ иығына жоспарлы операция жасатқан еді. Жоспар бойынша ауруханада бір апта ем алуы тиіс болатын. Бірақ аяқ астынан жағдайы нашарлап кетті. Италиялық La Repubblica-ның жазуынша, дәрігерлердің науқасты комадан шығарып, өздігінен тыныс алғызбақ болған әрекеті сәтсіз аяқталды.